Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Еуразия ұлттық университетінің оқытушысы, философия ғылымдарының кандидаты, теолог, тарихшы десек болады, Кеңшілік Тышқан Мырза. Кеке, келген көңіліңізге көп-көп рахмет. Енді мына ең әуелгі сұрақтың әлқисасын мынадан бастасам ба деймін. Мына бейбарыстың өміріне қызығып көркем роман жазған адамның бірі орыстың Симашко деген бір ғалымы бар. Енді үлкен көркем роман, соны оқып отырғанда бір мына бір тезиске айрықша таңырқадым, таң қалдым. Енді сол сұрақтан өріп кеткен болып отыр. Сонда мына бейбарыстардың жалпы жеңіліс табуы, мәмлүктердің жеңіліс табуы. Мынандай оқиған айтады, сол кезде Симашко, мына сол кезде дейді, жергілікті халық дейді. Енді Қыпшақтан құралған сол келген адамдарды айтып отыр, бейбарыстардың белгілі бір әулеттерін, соның артын ерген адамдарды айтып отыр. Олар дейді, Құдайға құрбандық шалатын дейді. Олардың халқы Құдайға арнап құрбандық шалатын дейді, қалалары және елді мекендері дейді. Бірақ сол құрбандықтар дейді, олардың Құдайға тура қарауына көп кедергі келтіретін дейді. Енді сұрақ түсініп отқан шығарсыз, мына Жұмекен Нәжімеденов деген ақынның айтатыны бар, о, дау бар ма, дау бар ма, біздің елдің Құдайды аудар ма дейді. Жалпы біз аударма арқылы тану, енді түсініп отырсыз ғой, түпнұсқадан алыстау деген тұрғыда айтып отқан болу керек. Ориенталистердің көзқарасы тағы да басқа, мынау Сириядан, не болмаса басқа жерден оқып келген адамдардың белгілі бір таным түсініктерінде өзгешеліктерге қатысты мына қазақтың ұлттық түсінігіне көп селкеу түсіп жатыр. Жалпы біздің діни моделіміз қандай? Классикалық танымымыз қандай еді? Нені мақсат тұттық? Неге арқа сүйедік? Ең әуелі сұрақ достан бастасақ, жалпы біздің діни моделіміз бар ма, бар болса қандай еді, осыдан бастасақ. Енді мынау біздің қоғамның жалпы діни тарихында көптеген діндердің орны біздің топырағымызда, жерімізде бар. Бұны тарихшылар да айтып жатыр, бұны басқа саладағы зерттеушілер де айтып жатыр. Яғни қазақ топырағынан небір әлемдік діндер өтті деген мәселені. Бірақ біз бір нәрсеге толық келсеміз, соңғы 12 ғасырға жуық уақыт біздің топырағымыздағы, жеріміздегі әлемдік діндердің бірі бұл ислам діні болды. Енді қазіргі кезде кейбір тенденциялар байқалады, бұл ислам дініне де қатысты көптеген соңғы кездердегі сөздерге, пікірлерге, ойларға қатысты осы біздің тарихи жаңағы сеніміміз емес еді ғой деген сияқты, бұл енді арабтарға тән сенім сияқты деген бір ойлардың үші шығады, қылтият. Бір қарағанда ол азаматтардың да мүмкін соңғы кездердегі исламға қатысты айтылған сөздерден шығарған қорытындылары бір жағынан қарағанда дұрысырақ та шығар. Неге? Өйткені жаңа өзіңіз айтқандай, біз осы ислам дінін ұстанған 12 ғасырдан астам уақыт ұстанған халық ретінде соның қазіргі шынайы бағыт-бағдарынан шамалы жаңылып қалған сияқтымыз. Ол жаңылып қалған себебіміз сабақтастықтың үзілуі. Өзіңіз білесіз, жалпы мұсылман қоғамы, тек қана біздің қоғам емес, барша мұсылман қоғамы бұл батыстың қандай да бір мемлекетінің бодандығында болды. 99% десек, енді артық айтқандық емес шығар. Содан ол бодандаушы мемлекет, бодандықта ұстаушы мемлекет, басқыншы мемлекет, ол міндетті түрде ол мемлекеттердің руханиятынан, мәдениетінен, тарихынан ажыратуға, оларды өздерінің ықпалына көндіру үшін барын салды. Бізде сол халықтардың, ұлттардың біріміз, соңғы 70 жылда айтпағанда, оның алдында да 100 жылға жуық уақыт, оның алдында да 200 жылға жуық жоңғарлармен айқас деген сияқты көптеген тарихи келеңсіздіктер мүмкін белгілі бір деңгейде біздің шынайы осы мәселеде ауытқушылығымызға себеп болды ма деп мен өзім ойлаймын. Одан кейін әрине тілдің өзгеруі,
бабалар мұрасының толыққанды зерттелмеуі, рухани тұрғыдан сабақтастықтың белгілі бір деңгейде үзілуі әрине бұған ықпал жасады. Сонымен қатар енді жаңағы басқа діндердің ықпал жасауға талпыныс жасау, жаңа жоңғарлардың буддизм дініне кіргізуге талпыныстары, орыстардың православ дініне кіргізуге талпыныстары, бұның барлығы белгілі бір деңгейде енді керемет өзгерту жібермегенімен ықпалы болды деп мен ойлаймын. Енді осы жерде мынандай сұрақ туады, мынандай бір ой келеді. Менің өзім былайша айтқан кезде мына қазақ болғанымыз үшін емес, мұсылманшылық дінді дін ретінде қабылдағанымыз үшін емес, жалпы мақтанышпен айтатын дүние, бұл мынандай бір сөз бар: жалпы Құран кәрім Меккеде түскен, Стамбулда жазылған, Мысырда оқылған деген қанат сөз бар. Өйткені Мысырда ең мықты Құран оқитын қарилар шыққан, Стамбулдағы ең жақсы баспаханалар, қазір әлемдік деңгейде Құрандардың көбісі Стамбулда басылады. Сонда мен ойлаймын, біз Орта Азиядан шыққан біздің бабаларымыз, ғалымдарымыз Құранды ең жақсы түсінген. Өйткені ислам тарихына көз жүгіртсеңіз, ислам тарихындағы тұлғаларға көз жүгіртсеңіз, оның басым көпшілігі Орта Азиядан, Бұхарадан, Мауараннахрдан шыққандығын біз көреміз. Яғни ол не деген сөз? Діннің миссиясы не? Діннің мақсаты не? Бұл діндердің, жемесе ислам дінінің ішіндегі Құдайға қатынасы қандай деген мәселені ол кісілер өте жақсы қарапайым деңгейде түсіндірді. Тек қана түсіндірген жоқ, соны ұстанды. Қазіргі кезде түсіндірушілер көп, ұстанушылар аз, менің ойымша. Яғни бастан кешірушілер аз. Сондықтан да діннің сыртқы қабығы қалды. Менің ойымша бұл 16-шы ғасырлардан кейін көрдіз. Яғни фатализм деген мәселе, шектен тыс тағдырға мойынсыну деген мәселе, сонымен қатар мынау догматизм, қағидашылдық деген мәселе, әсірешілдік деген мәселелер орныға бастағаннан кейін, мүмкін белгілі бір деңгейде діннің негізгі мәтіндерінде емес, ұстанымдарында өзгешеліктер пайда болды. Жалпы бұл нені көрсетеді? Егер қандай да бір дін болсын, қандай да бір ғылым болсын, қандай да бір сала болсын, егер жадид, яғни мүджаддид дейтінде ондай термин бар, мына әрбір 100 жыл сайын дінде мүджаддид келу керек. Яғни діннің идеяларын, діндегі айтылған қағидаттарды, құралдарды сол заманға сай талқылап бере алатын жаңашыл тұлғалар болу керек. Сондай тұлғалардың үзілуі мүмкін. Не болмаса ондай адамдарды тұлға ретінде мойындамау белгілі бір деңгейде қасаң қағидашылдық деңгейінде қалып кетті. Және бұл түбінде, жаңа сіз айтқандай, тек формада ғана қалуға кеп соқтырды. Қазір көп сырты бар, іші жоқ. Жаңағы сыртын қанша жуса да шоңбаған. Бұл көбінесе айтады ғой, жаңағы дінде де өзінің ішінде де сол моральдық құндылықтарда осы мәселе бар. Сен сыртыңа да мән бер дейді, әрине адамдар қарайды дейді. Бірақ сен ең бірінші ішіңе қара дейді, өйткені ол оған Алланың назары түседі дейді. Ал сол адамның назары түседі деген жағын көбірек дәріптеп кеттік та, мынау Құдайдың назары түседі деген нәрселеріне көбірек мән бермей қалдық. Мүмкін содан кейін де шығар біздің жаңағы құрбандығымыздың белгілі бір рәсімдерден, ритуалдардан аспай қалған. Яғни жаңағы ішкі құндылықтарды, ішкі адами құдайлық құндылықтарды, ішкі болмысты, рухани болмыстарды тазарту жағын кішкене назардан тыс қалдырып, дінде жеке бастың, күнкөрістің, қандай да бір саяси жаңағы мүдденің бір құралы ретінде ғана түсіну, әр кетсе сол жаңағы о дүние, о дүние деген нәрсе арқылы өзіне бір мүдде табу, бұл осындай бір үлкен бір келеңсіздікке орындырды. Бұны бүгін ғана айтқан емес, бұрынғы ғалымдар да осы нәрсені сынады. Жаңағы кітапты молда тез оқыр, дағарадай боп сәлдесі дегендегі мәселе де осы. Яғни қате түсіну, қате пайымдау. Неге қате пайымдайды? Себебі мынау өзіңіз білесіз, біздің қазақ қоғамында бұл нәрсе негізі кішкене ертеректе басталды. Яғни діннің бір ресми қызмет түріне айналуы. Бұл бұрын басында бұндай дүние жоқ еді. Мәселе Мұхаммед пайғамбардың заманынан бері қарай өрбітетін болсақ, Мұхаммед пайғамбардан кейінгі сахабалар, сол Мұхаммед пайғамбардың көзін көрген мұсылмандар, олардың діни қызмет деген қызметтері болған жоқ. Олардың барлығы қоғамның бір саласында қызмет жасады. Бірақ өзінің ағартушылық жұмысын, өзінің түсіндіру жұмысын, сұрақ қойылған сұраққа жауап беру жұмыстары жалғасты. Бұл біраз бертінге дейін сондай жалғасқан. Бірақ кейінгі кездердегі мынау
діни қызметкер деген форманың мүмкін батыс әлемінен көшірілуі, яғни Құдайдың жердегі көлеңкесі деген платформалардың тікелей айтылмаса да сол деңгейге шейін жетуі, болмаса жаңа діни қызметкер діндар деген мәселенің, діндар арқылы Құдайға жету деген мәселелердің ортаға кіруі белгілі бір деңгейде бұл дінді бір қызметтің түріне айналдырып жіберді. Одан кейін әрине саясиландырып жіберді. Одан кейін бір тағы да бір мәселе, әрине бұл қолмен жасалған жұмыс. Білесіз өзіңіз 1846 жылдардан кейінгі Қазақстан жеріндегі қатынастарда мынау арнайы указной молдалардың пайда болуы, яғни тағайындалған молдалардың. Бұл да діннің белгілі бір қызмет түріне айналуына әкеліп соқтырды. Указной болғаннан кейін, тағайындалғаннан кейін, белгілі бір саяси мүддеде жұмыс жасағаннан кейін, әрине ол сол өзін тағайындаған саясаттың қолшоқпарына айналу үрдісін басынан кешірді. Және бұл үрдіс қазірге дейін жалғасып келе жатыр. Неге десеңіз, мынау діннің ішкі мазмұны, діннің ішкі ақиқаты, діннің ішіндегі жаңағы енді діннің өзінің негізгі мақсаты Құдайға жақындау дейтін болсақ, Құдайға қандай кезде жақындайды? Құдайға адам шынайылығымен, мынау табиғилығымен, ішкі тазалығымен, рухани нәрлігімен жақындау керек. Ал бірақ жаңағындай жағдайларда ішкі жақындығын назарға алмай, Құдайға жақындығын назарға алмай тағайындалғаннан кейін ол сіз шарттарды, сыртқы шарттарды орындасаңыз болды. Ішіңізді былайша айтқанда ешкім өлшей алмайды деген сияқты. Қазіргі діндарлардың немесе жаңағы 20-шы ғасырдан басынан бастап діндар молдалардың, сопылардың қадірінің кетуі, жаңағы шәкәрімде бар ғой, жаңағы Толстойдың тырнағына да алмаймын деген сияқты нәрселер. Бұның өзі діндарлардың беделінің түсіп кеткендігінің бір көрсеткіш. Ал оған дейінгі қазақтың діндарлары қалай? Оған дейінгі қазақтың діндарлары сөзімен ісі бір, ішімен сырты бір. Мынау Румиде, жалайтын Румиде бір жақсы сөз бар. Жаңағы айтып келеді, жаңағы қарапайымдылықта жер сияқты бол, жаңағы кішіпейілдікте жаңағы топырақ сияқты бол деген нәрселерді айтып келіп, соңында былай дейді. Мынау жаңағы не көрінгенің сияқты бол, не болғаның сияқты көрін дейді. Бұл деген сөз бүкіл әлемдегі бүкіл проблема менің ойымша іш пен сырттың бөлінуінен пайда болды. Бұл дінде қатты мансұқталатын нәрсе, бұны екіжүзділік дейді. Құранда бұл туралы мұнафықтық, яғни екіжүзділік күпірліктен де бетер деген аят бар. Ал бірақ өкінішке қарай, қазір біздің сананы, біздің әлемді, біздің дінді осы екіжүзділік жаулап алды. Осы екіжүзділік жаулап алғаннан кейін әрине Құдайға сіздің екіжүзділігіңіз жүрмейді. Сондықтан да жаңағындай сыртқы форма бар, ішкі мазмұн жетпейді. Дұға жасайды, аузының дұғасы жоқ. Ана бір сөз бар ғой, дұғасы жоқ ауызға салдыраған сөз бітеді деп. Салдыраған сөз бар, бірақ аузында дұға жоқ, адамдар көбейіп кетті. Қылған батасы Құдайға жүрмейді, өйткені Құдайға жүретіндей оның ішкі рухани тазалығы жетпейді. Біз соны сол үшін де тек қана өткен ғұламалардың, өткен әулиелердің, өткен данышпандардың руханиятымен медет күтуге ғана жарап қалған жағдайымыз бар. Анау кезінде айтып еді ғой, мүмкіндігі де бар. Жаңағы көлдің су кетіп табаны қалады, әулиенің аруағы кетіп мазары қалады деген. Бұның өзі аруағы кетіп сөздің кесі кетіп сабаны қалады дейді. Сондықтан жаңа жалпы сұйық, яғни сұйылып кететіндігін айтып тұр ғой. Сондықтан да қазір сол бір кезеңді бастан кешіріп жатқан сияқтымыз, яғни сұйылу процесі жүріп жатыр. Рахмет. Енді жаңа бір өзіңіз ұшығын шығарған сөздің бірі түркі топырағынан, әсіресе Орта Азиядан шыққан дін қайраткерлерінің Алыптар галереясы дейміз, өте үлкен екендігі анық. Исламның негізгі шын айтқанда бір жанын кіргізген, аяғын тіктеген осы тұлғаларсыз оның мәні де болмас еді. Бірінші осы тұлғаларға тоқталып өтсеңіз, екіншісі Орта Азия деген кезде дәл біз үшін Көкілташ медресесінің орны айрықша. Анау Бұхардан кешегі Тұрмағымбет Ізділеповке дейін оқыды. Осыны көбісі біле бермейді Көкілташты. Мәшһүр Жүсіп оқыды, білесіз. Жалпы арғы жағынан Әл-Фарабиден бері таратып әкеп, соны айтып өтсеңіз, сосын екінші жалпы Көкілташты не оқытылды? Мысалы, 12 пән деген ұғым бар. Осы 12 пәнді сіз жіктеп көрдіңіз бе екен? Ол мысалы Сәбит Мұхановтың мысалы естеліктерінде кездесесіз, мысалы Науанқа Хазірет 12 пәнді бітірген еді деген секілді. Сосын мына біздегі
діни жіктелімдерді айтып өтсеңіз. Мысалы, ишан бар, молда бар, е? Қазірет бар, бұлар не нәрселер? Қойғым көп өткен сұрақ осы еді. Енді, я, бұл біздің мұнау тарихымызда, әсіресе мұнау Муминов деген ағамыз бар, ой, мұнау тарихшы осы салада зерттеп жүрген азамат, соғысының кейбір деректерінде мынандай мәселелер келтіріледі. Жалпы Өзбекстан архивтерінде де бұл туралы мәліметтер бар. Жалпы Орталық Азияның, соның ішінде әсіресе Түркістан территориясы. Біз енді Орталық Азия деп жалпы айтқанымызбен, кейінгі кездерде бізде Түркістан территориясы деп жеке бір аймақтық атау берген, яғни орыс зерттеушілері тарапынан. Сол Түркістан территориясының егер діни картинасына қарайтын болсақ, 1800 жылдары, 1808 жылдары алынған мәліметтерде осы Түркістан территориясында 14 мыңнан астам медресенің болғандығы туралы мәліметтер бар. Яғни 14 мыңға жуық медреседе 14 мыңнан астам ұстаздардың қызмет жасағаны, және 65 мыңға жуық шәкірттердің білім алғандар бар. Оның ішінде жаңағы Ясин оқитыны, қари, тағы басқа жеке-жеке жіліктерлік деп айтқан. Яғни бұл көрсеткіш нені көрсетеді? Бұл көрсеткіш жалпы исламдық оқу-ағарту жүйесінің мына кеңестік кезеңге дейін Түркістан территориясында өте жоғары деңгейде қызмет еткен көрсетеді. Жаңа өзіңіз айтып отырған, бұлардың басында маңдайы шоқтығын, жаңағы шоқтығы биік маңдай алды медреселер болды. Бұл қазіргі жоғары оқу орындары деп қарайтын болсақ, қазірде оқу орындарын салыстырмалы түрде бір алда бір артта ғой. Сондай жоғары деңгейдегі оқу орындары бұл жаңағы әсіресе Бұхара Шәріфте, Мирараб, Бұхара, болмаса Көкілташ, бұл негізгі оқу орындары. Бірақ бұл деген сөз біздің территорияда жаңағы медреселер болмайды деп айтуға болмайды. Кешегі Молла Жарулла Бегиевтер сабақ берген, мысалы, Орынборда Хусайния медреселері. Сондықтан бұл жерде бұл медреселер тізбегінің былайша айтқан кезде оқу ағарту жұмысында өте жоғары деңгейде қызмет атқанымыз білеміз. Тіпті бұл тек қана медресе діни білім емес, ағартушылық кез келген саладағы жаратылыстану пәндерінде қатар оқытқандығы туралы біз жақсы білеміз. Өйткені біздегі кейінгі шыққан зиялылардың көбісі медреселерде оқыды. Өзіңіз білесіз, алаш зиялыларының көбісінде медресе білімі бар. Тіпті Абайдың өзінің де деректерінде келтіреді ғой, жаңа баламды медресеге біл деп бердім. Өзі де Ахмет Риза медресесінде білім алып сол деңгейге жетті деп айтуға болады. Өйткені Абайдың кез келген тұлғаның тұлға болып қалыптасу үшін алған білімі ықпал жасайды. Әйтпесе қарадан шығып аяқ астынан үлкен тұлға болып қалыптасу өте қиын. Сондықтан да бұл медреселердің сол кездегі білім саласын, білім жүйесін көрсетеді. Енді бұның неге осы деңгейге жетті? Себебі мұнда бір сабақтастық бар еді. Сол жаңағы кезінде мына түсінік бар, кез келген исламның орталығы болып саналатын қала, болмаса сол елді мекен, сол жер бұл ғылым мен білімнің де ордасы болды. Мысалы, сол сияқты кезінде, мысалы, ислам діні Меккеде Хиджаз жаңағы араб жазирасында келгенімен, кейіннен негізгі исламның орталықтары бұл Шам шаһар, содан кейін жаңағы Бағдат шаһар деген сияқты мықты-мықты орталықтарда болды. Сол үшін де біздің фарабилер Шамға барып, сол жақтан Бағдатқа барып, сол жақта ілім іздеп, біздің көптеген тұлғаларымыз сондай үлкен білім орталықтары арқылы өздерін білімді қылуға, жаңағы білімді игеруге талпыныс жасады. Содан кейін әрине орталықтағы өзімізде қалыптасқан медреселер арқылы да кейін бұл үрдіс жалғасын тапты. Бұл екі жағынан жалғасын тапты. Яғни бірінші білім алу жағынан, екіншісі бұл практика жағынан. Практика жағынан алып қарайтын болсақ, негізгі біздің Орталық Азия Қазақстанда қалыптасқан бұл діни ұстанымдық жүйе, бұл Ахмет Яссауидің ілімі негізі, жаңағы түркілік ислам деп айтатын болсақ, егер одан кейін мынау Кубравия ілімі Алтын Орда кезеңінде, және Нақшбандия ілімі бұл Қазақ хандығы кезеңіндегі, осы жаңағы мына біздің бір зерттеуші досымыз бар, Төрәлі Қыдыр деген мырза, ол кісінің де қазір осы салада көптеген зерттеулері бар. Сол кісінің де осыған қатысты біраз ойлары бар, айтылған жаңағы медреселік білім. Яғни бұл жердегі мәселе не? Бұл жердегі нәрсені айтқым келіп отырған мәселені, біз діннің тек қана теориясын емес, практикасын қатар алып жүрді. Яғни сол үшін де біздің мүмкін діндарларымыз халыққа сүйкімді болған шығар. Өйткені тек қана теориямен көптеген нәрселердің былайша айтқанда шешілмейтіндігі. Ал енді осы практикаға үндеген нәрсе не дегенде, жаңа сіздің сұрағыңыздың жалғасында келіп жатқан сол медресенің ішінде оқытылатын жүйе.
Яғни, сол нәрсе бұған қатты әсер етті деп айтуға болады. Жалпы, енді біз қазір траектория дейміз, мына оқу білім бағдарламасында бағыт-бағдар дейміз. Осы траектория тұрғысын алған кезде негізінен үш бағытқа бөліп қарастыруға болады. Бұл жерде жаңағы пән ғылымдары, тіл ғылымдары, дін ғылымдары. Дін ғылымдарының ішінде жаңағы мына ойлауға, түсінуге бағытталған хикамия, хикмет, яғни мынау данышпандық, парасатшылдық деген мәселелер. Бірақ оның өзінде сіз өзіңіз білесіз, бұл 12 ілім, яғни 12 саты, 12 деңгей, бұл елдің бәрін игеретін деңгей болған жоқ. Бірақ бұл жердегі бір шарт мен қатты назарда ұстаймын. Қазіргі бізге жетіспей жатқан, мүмкін бізде қазір осы 12 ілімнің деңгейінде білетін адамдар бар шығар. Бірақ осының ең басқы фундаменталдінде жаңа сатысы бұл әдебиет. Бірінші әдептен бастайтын еді. Әптекке өте әліппеге түспей тұрып, әптекке түспей тұрып, бірінші әдепті игеретін еді. Ал әдепті игермегеннен кейін алынған білім, бұл Құдайға да, адамға да онша ұнай қоймайтын себепті. Сол себепті де ол кездегі әдептен асып жаңағы медресенің ішкі әдептерін, медресе ұстазға деген құрмет. Жалпы өзі сопылық ілім дейміз, тасауф дейміз, қазір оны ихсан деп жүрген бір модаға айналды. Осында бірінші әдеп деген мәселе бар бірінші. Яғни адамға қарсы әдеп, ұстазға қарсы деп, пайғамбарға қарсы деп, Аллаға қарсы деп бұл жалғас кете береді. Бірақ ең бірінші жаңадан медресе келген адам осы әдеп мәселесін игермейінше ол әліппеге өткен емес, әліппеге өткізбеген. Себебі ол ертең ол дінге, Құдайға қызмет етуде кемшіліктер болуы мүмкін деген мәселемен. Сондықтан осы бағытта енді оның да мысалы жаңағы нелер бар, шарттар болды. Мысалы алтауға дейін үйренгендерін, Құранды жаттаған, енді қари дейді жаңа әптектен кейінгі кезеңдерде оны мысалы дамолла деген атақтарға алып барды. Жаңа 12 білімді жеткендерге ахун деген нелерді алып барды. Одан кейін жаңағы Құран қари болғандарды ишан деген атақтарды берді. Енді мына қазіргі кезде Өзбекстанда дамолла деген не бар, яғни молладан кейінгі жоғары деңгей. Осы әрбір сатыға өзінің атаулары болды. Сол себепті де біз сол атақтармен ахун, ишан, дамолла деген сияқты сатылармен сол адамдарды таныдық. Сол былайша айтқан кезде ол мүмкін мәртебе де өздерін санаған емес. Себебі ол жердегі атақ абырой деген нәрсе де көп жағдайларда адамдарды бұзатын бір фактор ғой. Бұны тек халық мүмкін солай атаған шығар деп ойлаймын. Әсіресе мына ахундардың шығуы, әсіресе ахундардың ішінде мынау жаңағы әбжат ілімін игеру, бұл енді ең соңғы менің ойымша сатылар. Яғни бұл құпия, мынау эзотерикалық дейміз ғой, кейбір мистикалық мәселелерді игеруі өте күрделі кезең болған. Бұл енді ол оны игерген адамдар өте аз болды, бірақ ахундардың ішінде ондай адамдар болды. Яғни жаңағы белгілі бір дуа, аузы дуалы деңгейге көтерілу, әлемнің жаратылысында науқастар демдеуде болмаса көп деген. Енді сол кезде біздің былайша айтқан кезде ғалымымыз да, дәрігеріміз де, молламыз да, ақсақалымыз да бір тұлға болды ғой. Сондықтан кейбір азаматтар сол деңгейге шейін игерді. Өкінішке қарай қазір біз бұл нәрселерді игере алмай қалдық, өйткені кейбір діни жаңағы ұстанымдағы азаматтар мына ғайып мәселесімен араласуды Құдайдың ісін араласу деп санап, әбжат мәселесіне онша бір дұрыс көзқараспен қарамай, кейінгі кездерде өзіңіз қарап отырсаңыз, исламның негізі формализм, формалдылық мәселесі басып кеткеннен кейін бұрынғы рухани мәселелердің көбісін қазір мансұқтап жоққа шығарады. Яғни тіпті біздің бұрынғы ұстанған діни рәсімдеріміздің көбісі қазір орындалмайды. Неге? Бұл шариғатта жоқ екеніміз деген мәселе. Әрине, бұл жерде шариғат, тариқат, мағрифат, ақиқат деген нәрселер сол кездегі рухани мәртебелер. Яссауиде де келеді ғой, мен шариғатсыз тариқат көте алмадым, тариқатсыз мағрифатқа жете алмадым. Шариғат игергеннен кейін ары қарай тариқат, яғни өзінің ішкі жан дүниесін тәрбиелеу, ары қарай мағрифат, Құдайды тану, ары қарай ақиқат, көкірек көзінің ашылуы. Осы нәрселер қазір біз шариғат деген нәрсемен шиқылдап жүрген кезде қалған тарихат, мағрифат, ақиқат деген нәрселерді онша назар қалмадық. Енді ғана мүмкін ихсан ілімі деген мәселе діни басқарманың аузынан шығып жатыр, бірақ бұл ұрандаумен, бір программа қабылдаумен, бір кітап жазумен болатын нәрсе емес. Оның тектілік мәселесі бар, ішкі тазалық мәселесі бар, рухани мәселесі бар, жаңағы бастаған әдептен бастап әбжатқа дейінгі 12 білім бар. Соның бәрін игергеннен кейін барып көкірек көзінің ашылуымен жүзеге асатын дүние. Бұны бір жағында сопылық ілімде ләдүн ілімі деп аталады. Яғни қолмен жеткен ілім емес, Құдайдың тарапынан берілген ілім болып саналады. Яғни
жаңағы іштегі кірді қашырсаң, адамның хикмет кеудесі, жүректің көзі ашылса, хақтықтың сөр сәулесі. Яғни көкірек көзінің ашылуымен хақтықтан түскен сәуле. Бұл деңгей деген, біз қазір тек қана бұны кемел адам деген мәселеде платформада ғана қараймыз. Ашыменсіне бұл рухани деңгей. Яғни жаңағы рухани 12 ілімнен кейінгі адамның жететін деңгей. Егер бірақ бұл деңгейге жеткен адам, жаңағы мен деген сияқты үлкен бір тұлғалық нәрсеге ие болмайды, ол қарапайымдылықта болады. Яғни біздің діндарлығымыз, бұрынғы діндарлық қанша діндар болған сайын адамдар қарапайым болатын еді. Қазіргі кезде Яссауидің жаңағы сен жақсы да мен жаман, сен не деді, мен сабан дейтіні сол ғой. Сен бидай да мен сабан дейтіні. Иә, жаңағы кімнің сопалла ерде келеді ғой жаңағы. Өзін төмендетудегі мәселе осы ғой. Бәрі жақсы, мен жаман, бәрі бидай, мен сабан. Яғни бұл мына қазақтың жаңағы айтамыз ғой, тұлғалары кім? Тұлғалар мына біздің Сүлейман Бақырғани, жаңағы кім, мына Жүсіп Баласағұн, Махмуд Қашқари, кейінгі кезде мына Яссауидан бері қарай өрбітсек те, сондағы жаңағы осы кезеңдерде, яғни осы қараханиттер, қараханлар да кезеңінде білесіз тарихта 960-61 жылдары Мұса ханның тұсынан бастап біздің территорияда ислам дінінің мемлекеттік дін болып жарияланды. Бұл деген сөз ислам дінінің кәдімгідей рухани салада, мемлекеттік салада, қоғамдық салада үлкен әлеуетке, жаңағы былайша айтқан кезде сенімге ие болды дегенді көрсетеді. Ал сол кездегі адамдарды қарап отырсаңыз, сол кезде жазылған еңбектердің өзінде жаңағы шығыс шайырларының еңбектерінде де, біздің өзіміздің зиялылардың еңбектерінде де осы нәрселер қатты келеді. Тіпті жаңағы кімнің бір сөзі бар, жаңағы білімменен танырсың жаратқанды, білімсіздер аңламас таңатқанды, білімі болмаған соң кейбір қауым бұттан жасап тәңірді талаптанды деген сол қараханиттер кезеңінде шыққан негізгі идеялар. Яғни сол кезде білім мен ғылымға көңіл бөлу, болмаса жаңағы айтқандай тәрбиелік тұрғысын айтады, егер сен дейді жаңағы өзіңнен жоғары, менен төмен адам бар десең, онда сен тәкаппар адамсың дейді. Сондықтан мысалы исламдағы кішіпейілділік, ұлық болсаң кішік бол деген принциптердің көбісі осы кезеңнен бері қарай келе жатқан дүние. Енді бұны тек қана біз қазір мақтау ретінде, болмаса бір жаңағы бір құндылық ретінде ғана дәріптеуден аса алмай отырмыз. Себебі ондай тұлғаларымыз қазіргі қоғамда, мынау материалдық игіліктер басқан қоғамда табу мүмкін, оған ұмтылу өте қиын шығар. Себебі оның өзін, оның практикалары бар, сіз оны жақсы білесіз. Мысалы жаңағы тарихат жолына түскен адамдар, мысалы біздің мынау Орталық Азия, соның ішінде Қазақстан жеріндегі Түркістан территориясындағы тарихат жолына түскен адамдар өздерінің нәпсі тәрбиесі деген мәселемен көп шұғылданды. Яғни шелеханалар бар, жаңағы 40 күн шеле дейді, зухту дейді жаңағы. Яғни осындай бір рухани практикалардан өткеннен кейін барып, ол өзінің материалдық дүниелерден сиырылғандығын, бұл бір өте бір керемет ілім, соның арқасында жаңағы басты заман тайы мекан деген нәрселерге дейін қол жеткізді, ол әулиелер деңгейге шейін жетті. Ол тіпті жаңағыдай медет деген мәселенің өзі сол кезден шықты, өйткені ол жерде рухани байланыс, яғни өлмеушілік, өлмейтін деңгейге өту деген Құранның өзінде бар ғой жаңағы, Құдай жолында өлгендерді өлді деп айтпаңдар, олар өлген жоқ, сендер тек түсінбейсіңдер деген. Ол деген сөз сол деңгейге шейін жеткен адамдар жаңағы. Енді бер жағы жаңағы мәшһүр Жүсіп болса, ар жағы жаңағы Яссауилерге дейін деп айтсақ болады. Сондай бір рухани тұлғалық қасиеттілік деңгейге көтерілді. Бірақ мен ойламаймын, бұл тұлғалардың бәрінің қасиеті қазір кетті деп. Мүмкін біздің осы игіліктеріміздің бәрі сол кездегі сол тұлғалардың жасаған ізгіліктерінің, сол ізгі дұғаларының, мүмкін сол болашақ ұрпақтарына тілеген қайыр дұғаларының нәтижесі деп болуы мүмкін деп ойлаймын. Өйткені қазақта бір сөз бар ғой, жақсы әкенің аруағы жаман баланы 40 жыл сүйрейді деген. Осы аруақ сөзінен шығарайық. Біздің өзіңіз білесіз, осы тәуелсіздік бір алаң елең кезіндегі бір шақ қойын, сол кезде сырттан адам тәрбиеледік. Өйткені бұл шамасы кімнің сөзі болу керек, Маржанидің сөзі болу керек. Жалпы төл болмысымен әбден мәйектенбеген адам сыртқа жіберуге болмайды деген. Контекст солай, мен шамамен былай артық кем айтып отыруым мүмкін, негізгі ой солай. Маржанидің сөзі сол кезде енді кетті ғой, келгеннен кейін Құдайынан құдайшылық халықтың, енді олар келді де жаңа түсіндірді, осылай да осылай осылай екен деген секілді. Ал бірақ жағрапиялық жағдайды, менталитеттік жағдайды, болмыстық жағдайды негізге алған жоқ қой. Сөйтті де басқа бір сана түсініктер пайда болды. Дәл осы сәттегі бір жаңа әруақ деген ұғымнан шығады, өзіңіздің сұрағыңыз.
ең бір қазір біздің бір аяғымызды атпасқандай шар ете қалатын түсініктің бірі осы әруақ ұғымы болды. Әсіресе әулие әруаққа келген кезде өзің қорқып, өзің сескеніп сөйлейтіндей бір жағдайға түстік. Қазақтың ескі жыраңыздарындағы мотивтерге қарайтын болсақ, жеделі басын жерінде қоңырат деген елінде байбөр деген бай бопты, бір перзентке зар бопты басталады, ары қарай бір әулие аралап бұршақ салып перзент сұрайды. Айтқандай оның тілегі қабыл болады. Бұл жалғыз алпамыс қана жырында емес, біздің жалпы фольклордың өн бойында еркін қозғалыста жүріп жатқан мотивтер. Ал бірақ осы 30 жылдан кейін осы түсінікке де бір секем алып қарайтын жағдайға жеттік. Жалпы бізде мынау әруаққа нану, сену, сол арқылыдан медет тілеу. Осы ұғымдар неге бұтарланып кетті? Шындығында арғыда жеткен жыр әлде қатима деген жағдайға дейін түскен ахуалымыз бар. Осы жердегі мәселені ашалап түсіндіріп берсеңіз енді өнді. Енді шынымен де қазір былай шыққан кезде мен айттым ғой. Сіздің жаңа сөз білен жаңағы белгілі бір осы аруаққа байланысты аталатын болса, кез келген бізде бір мынандай бір жағдаяттар пайда болды. Адамның бір ерекшелігіндегі дүниелерді, жаңағындай ерекшеліктегі дүниелердің бәрін бір қара күшке жабу, оны жынмен байланыстыру деген секілді. Қалай болғанда да бұл бір дінге топақ нәрсе, құдайға шет нәрсе деген секілді нәрселер жалпы өзі салтанат құрып болды ау деймін. Енді алғашқы ойыңыздан бастайық. Шын мәнісінде бізде мен кейде осы қазақтың діни ағартушыларын, рухани ағартушыларын еңбектерін қарап отырып, олардың арасындағы сабақтастықты қарап отырып, олардың арасындағы бірізділікті қарап отырып, кейде бір нәрсеге таңғаламын. Бұл азаматтардың кейбіреуі жаңа Көкілташты оқыса да, кейбіреуі Мирарапты оқыса да, кейбіреуі жаңа Ғалияды оқыса да, кейбіреуі жаңа Бұхарада оқыса да, тіпті кейбіреуі Сирияға барып, Шамда оқыса да, Бағдатта оқыса да, бұлардың арасындағы сабақтастық өте тамаша сақталған. Неге? Өйткені ол кездегі тұлғаларда мына біздің топырағымызға, жерімізге не керек, нереге керек емес, қайсы дәстүр, қайсы дін ажырата білген. Тіпті кейінгі мына 20-шы ғасырдың басында, 19-шы ғасырдың аяғында бізде қажылыққа барған азаматтар бар, қаншама. Олардың өзі сол араб жартарағына барып келгеннен кейін ана жақтағы мұсылмандар былай киінеді екен, біз былай киінуіміз керек, ана жақтағы мұсылмандар мынаны істемейді екен, біз былай істеуіміз керек деп бүйректен сирақ шығарған емес. Тіпті біздің салт дәстүрімізде қалыптасқан, жаңа өзіңіз айтқандай, мотивтердің көбісі сақталды. Неге десеңіз, әрбір халықтың өзінің тұрмыс салты, тіршілігі, ортасы, өмір сүру формасы, табиғи ерекшеліктері, климаттық ерекшеліктері, бұның барлығына сол адамдардың бас жеткен. Ал қазіргі жас буыны қатпаған азаматтардың шетелге кетуі, сол жақта оқуы, жаңағы келінің бетін кім ашса солтүстік деген принцип бойынша дінді солардан үйреніп, соның үйренген олардың жүріс-тұрысын, киімін, формасын, стилін бәрін дін деп қабылдап келуі біздің қоғамда біраз дүрдараздыққа себеп болып отыр. Сыртқы формалардың арасындағы текетірес осының куәсі, кейбір діни іс-әрекеттердегі дәстүрлердегі қарама-қайшылықтардың мәселесі осының куәсі. Өйткені дін Мұхаммед пайғамбарға ислам діні келгеннен кейін де арабтардың бүкіл салт-дәстүрін жойып жіберген жоқ. Тек қана томпақ келетін, адамзаттың игілігіне нұқсан келтіретін, адами құндылықтарға нұқсан келтіретін дүниелерге тыйым салды. Оның ішінде жаңағы харам деп аталатын, арам деп аталатын, жаңағы ішімдік мәселесі, басқа зинақорлық мәселесі қоғамда жаңа келеңсіз тұрды. Сондай. Ал киім мәселесінде де соған түрткі болатын жағдайларға тыйым салды. Ал бірақ араб қоғамы қалай сол киінді пайғамбар келген кезде солай киініп жүрді. Сондықтан да біз сол киімді мұсылманшылық киім деп, арабтың киімін мұсылманшылық киім деп қабылдасақ, бұл қателік. Өйткені солтүстікте адамдар өздерінің климаттарына қарай басқаша киінеді. Енді осы мәселе тұрғысынан біз үлкен қателік жібердік. Қателік жіберген себебіміз неге? Тәуелсіздік алғаннан кейінгі рухани хаос, бостық осын толтыру үшін жан жақтан лап ете қалған діни ұйымдар мен ағымдар қалай болса солай кіріп, қалай болса солай кітап таратып, қалай болса солай дінді уағыздап, қалай болса солай жастардың қолынан ұстап алып кетіп, соны тәрбиелеп әкеліп, соңында дін саласында үлкен алауыздықтың болатындығын мемлекеттің өзі де байқамай қалды.
бірақ енді қазір 2011 жылы жаңадан заң қабылданып белгілі бір талаптар қатаңдатылды, бірақ дегенмен де сол ұшқын әлі де бар. Яғни тамыр жайып үлгерді кейбір идеялар, идеологиялар, кейбір жамағаттар көбейіп үлгерді, кейбір жамағаттардың тіпті ұстаздар сырттан нұсқау беретіндей дәрежеге жетті. Сондықтан бұл нәрселер біздің қоғам үшін әрине қайтадан бір біз тәуелсіздік алған кезде қуандық қой, мынау жаңағы руханиятқа тыйым салынды кезінде Алла деп айтқызған жоқ, алақан жайғызған жоқ, енді мынаның бәрі өзімізге, өз жаңағы қолымыз өз аузымызға жетті деп, бірақ бұл ұзаққа созылмады. Неге? Өйткені тәуелсіздіктен кейінгі біздегі дін сиырдың бүйрегі сияқты бөлшек-бөлшек болып келді. Яғни осы тұрғыдан алған кезде мен айта алмаймын, енді бәрі бітті, қоғам құрдымға кетті деп, бірақ жалпы алған кезде ағартушылық бағытта өте көп жұмыс жасауға тура келеді, өйткені жаңағы олқылықтардың орнын толтыру үшін. Өйткені қазір біз сонымен қатар мына ақпараттық ағынның да заманында өмір сүріп жатырмыз. Қазір бір дұрыс сөз айтсаңыз, әркім әр саққа жорып, дұрысын қабылдамайтындай дәрежеге де жеттік. Яғни сөз қадірде кеткен қоғам. Сондықтан да қазір бір адамның артынан үйса қоюы, бір адамның ақылын тыңдай қоюы қоғамның екі талай. Әр қайлада бір қиял дейді ғой. Ал енді екінші сұрағыңыздың екінші жартысына қарай оралатын болсақ, осының салдарынан біздің бұрынғы ұстанып жүрген көптеген құндылықтарымызды мансұқтау деген басталды. Қазақта бір жақсы сөз бар ғой, атаңа не жақса соны істе деген. Сол қаншама ғұламалар шықты, қаншама мен деген тұлғалар шықты. Жаңағы әлі ислам әлемінде мен деген тұлғалар біздің территориялардан шықты. Сол тұлғалар тыйым салмаған дүниеге екі ай медреседе оқып келіп бір бала тыйым салады қазір. Бұл шариғатта жоқ дейді. Яғни мен білмеген нәрсенің барлығы жоқ деп ойлайды. Шын мәнісінде бұның астында өте терең ілім бар. Аруақ деген мәселенің өзі өте күрделі мәселе, оның өзі Құранда да келеді. Құранда да айтылады, жалпы жаңағы періштеге Жәбірайіл пайғамбар періштеге де қатысты. Рух сөзі Құранда қолданылған, жаңағы қадір түні аспаннан періштелер және рух түседі деп. Ол рух деп отырған Жәбірайіл, рух деген дүние бұл бір Алланың тылсым құдіреті. Яғни адам баласын жаратқаннан кейін Алла тағала өзінің тарапынан адамға рух үрледі дейді, бірақ оның мәнісін Құранда түсіндірмейді. Сенің рух туралы сұрайды, сен оны айт, ол тек қана Алланың бұйрығы дейді. Мин әмри Рабби деген сөз келеді. Ол туралы аз ақпарат берген дейді. Рух туралы аз ақпарат берген, ол Алланың бұйрығы дейді. Алланың бұйрығы болатын болса, рухани нәрселер көбінесе Алланың бұйрығымен әрекет қылатын болса, періште де Алланың бұйрығымен әрекет қылатын болса, ол адамға көмектесетін. Қазақтарда сөз бар ғой, періштесі қақты деген. Сондықтан да аруақ қолдасын, қыдырдарсын, бақ қонсын деген бата жолдары бізде әбден кеңінен таралды. Өйткені неге? Ол да бір құдайдың бұйрығымен болатын дүние. Ал бізде ойлайды, ол нәрсе басқа нәрсе, ол дінге қайшы, ол дінге серік қосу деп. Шын мәнісінде руханиятқа сенбеген адам құдайға қалай сенеді? Мен соған таңқаламын. Өйткені ол руханият қой. Руханият мәселесі. Яғни біз көрмеген нәрселердің барлығын жоқ деп қабылдау, бұл материалистік философия. Оны жаңағы ақылы көзіне түскен дейді. Яғни көрмеген нәрсесін сенбеу деген. Ал дін ол сенімнен тұрады. Әрине. Ал діндардың өзі сол сенімді жоққа шығаратын болса, ол неге сенеді сол нәрсе түсініксіз. Ол көмектесе алмайды деп айта алмайсыз, өйткені оған мықты дәйектеме жоқ көмектесе алмайтындығына қатысты. Құдай қаласа бәрін көмектесіп қой. Мынау жаңағы түнде түс көреміз, аян береді, аян түстер деген нәрсе бар. Діннің өзі ме дейді оны? Олар қалай келеді? Ол аруақтың өзі шариғаттың өзінде талқыланады. Жаңағы ізгі аруақтар, жақсы рухтар, жаман рухтар деген. Жақсы рухтарға Құдай белгілі бір мүмкіндіктер береді, және олар келеді. Тіпті кейбір хадистерде бар, ол жұма күндері үйге келеді, жаңағы Құран дәметеді деген сияқты. Ал қазір бізде шығып өлге Құран оқудың қажеті жоқ, оған жетпейді, андай мындай деген сияқты әртүрлі дәстүрлер, яғни басқа мұсылман халықтарының дәстүрлерін бізге тықпалау үрдісі бар. Ал діннің өзін толық білмегеннен кейін мынау не дейді, дүмше молда дін бұзар дейді ма? Біздегі барлық нәрсе шала білуден. Бірақ шала білуді мен шала білдім деп те мойындамайды, мен толық білім деп ойлайды. Сондықтан да әркім жаңағы Ғазалиде бар ғой, жаңағы үш соқырдың пілді танымдағаны туралы. Үш соқыр адамды пілдің қасына келген кезде ол біреу құлағын ұстайды, біреу танауын ұстайды, біреу аяғын ұстайды. Үшеуі де пілді танымдайды, біреу столбы сияқты дейді, біреу жаңағы шлангы сияқты дейді, біреу жапырақ сияқты дейді. Бірақ үшеуінің де айтып отырғаны піл емес. Біздің қазіргі діндарлардың дінді танымдауы осы үш соқырдың пілді танымдауы сияқты бір дүниеге айланып кетті. Дін, бірақ оның айтып отырған дініміз, өйткені дін үлкен жүйе, үлкен құрал, үлкен былайша айтқан кезде басы бар, аяғы бар, үлкен бір кеңістікті қамтиды. А бізде бір жаңағы кеше ғана дінге бет бұрады да, бүгін жан жағын қырып жойып, мансұқтап шыға келеді. Бұл не деген сөз? Бұл амбиция, бұл эмоция, бұл жаңағы идеология, бұл шынайы руханият емес. Сондықтан
мына бурунго биздин парасатты бабаларыбыздын эмгектерин окуган кезде эч кайсы рухту жокко чыгаруу деген нерсени айтпайт. Яны казакта канча дин уламалары чыкты, алардын эмгектеринин нерселер жок. Типте керек болатын болса, медет деген нерсе бар. Бизде казактын тилине кирип кеткен ау пирим деп деген бар. Я пирим ай деген бар. Я бунун баарлыгы сол жана пир маселеси, рух маселеси карап. Япрайдын өзү аны бир япрай деген классикалык анын өзү негизги мааниси диний мотив деген эле. Япр ай, япр деген сөз пир деген сөз устаз деген сөз, руханий жол көрсөтүүчү деген сөз. Сонда өзүнүн устазынан ар убакта медет күтүп отурду. Медет деген эмне? Мына азыр айтып жүргөн тек гана Кудайдан күтүү керек. Дурус, Кудай кааласа кез келген адамды, кез келген пирди, кез келген устазды сиздин камкорлугуңузга жибере алат. Сондуктан да Кудайдын булай караганда ар убакта жокко чыгаруу Кудайдын кудуретине шек келтирүү менен барабар. Сондуктан да ошол нерсеге мээ жетпеген адамдар ар убакта деген нерсе жок, мунун баарлыгы жын шайтан, мунун баарлыгы жанагы азгырындык деп кателесип отур. Ягъни биздин улуларыбыздын, биздин руханият тулгаларыбыздын эмгектерин де сол аркылуу жокко чыгаргысы келет. Өйткени аларда сол нерсе басымырак кой, руханий маселелер. Сондуктан да мүмкүн ошо маданий бир өзгөрүш уюмдаштыргысы келет чыгар, маданий бурунку маданиятты жокко чыгаргысы келетин чыгар. Сондай бир талпыныстар бар чыгар, бирок алар өздөрү да сонун түшүнбөй аракетке барып жүргөн сыяктуу.